Қазақстаннан асырап алынған 700-ге жуық баланың қайда жүргені белгісіз. Нақты айтқанда 673 бүлдіршіннің барлығы да шетел асқандар. Бүгінгі алқалы жиында еліміздің бас прокуроры Асқа Дауылбаев осындай дерекпен бөлісті. Оның айтуынша, соңғы 15 жылдың ішінде елімізде 50 мыңнан астам бала асырап алынған екен. Соның әрбір бесіншісі шетелдік азаматтардың тәрбиесіне көшкен. Демек, шекара асқан 9 мыңға жуық сәби қазақ елінің балалары деген сөз. Бас прокурор асырап алынған балалардың кейінгі тағдырын бақылап отыратын мемлекеттік органдар өз жұмыстарына салғырт қарайды деп кесті. Яғни асырап алушылардан тиісті мәліметтерді уақытында қабылдай алмай отырған органдар жат қолда кеткен 3,5 мыңдай бүлдіршіннің қазіргі жағдайынан мүлдем хабарсыз көрінеді. Сонымен қатар кәмелетке толмаған жасөспірімдерді заңсыз сататын жағдайларда болып тұрады, дейді Асқа Дауылбаев. Былтыр осындай 25 қылмыстың беті ашылған. Ал бала асырап алу ісіндегі бюрократиялық кедергілер бұл саладағы қылмысты одан сайын қоздырып отырған көрінеді. Себебі ресми рәсімдерден қашатын жұртқа баланы тікелей сатып алу жеңіл. Асырап алынатын балаларды есепке алу туралы заңдылықтарды қайта қарау қажет деп шештік. Осыған орай білім және ғылым министрлігіне арнайы тапсырма берілді. Ендігі жерде бұл ведомство әр бала туралы толық әрі нақты ақпаратты қамтитын бірыңғай деректер қорын құру керек. Ол үшін құқықтық база жасалу қажет. Сондай ақ денсаулық сақтау министрлігі аналар босанатын үйлер мен бөлімшелердің жұмысына ведомстволық бақылауды күшейтуге тиіс. Яғни бұдан былай асырап алуға жататын балалардың денсаулығы туралы дәрігерлік қорытынды жалған болмауы керек. Егер мұндай заңсыздықтарға орын берілетін болса, жауапкершілікті күшейту қажет.